Ақпараттарға ойсамыз, биылғы жылдың жет айында шикізаттық емес тауарлардың экспорты 14,2 миллиард долларға жеткен. Бұл туралы сауда және интеграция вице-министрі Қайрат Төребаев айтты. Биыл Қазақстанның шикізаттық емес тауарларының айналымы 46,7 миллиард доллар болды. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 21,7% көп. Өнімді көбінесе Ресей мен Қытай сатып алған, дейді вице-министр. Осы жылдың 7 айында шикізаттық емес тауарлардың экспорты 14,2 миллиард долларын құрады. Қызметтер экспортына тоқталсақ, ол көрсеткіш 2,1 миллиард долларын құрап, өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 16,7% өсті. Шикізаттық емес экспорттық тауарлардың топ-3-ке мыс пен мыс катодтары, және ферроқорлықтар кіреді. Сонымен қатар уранда кіреді.